Шетелдің он ірі трансұлттық компаниясы еліміздің агроөнеркәсіптік кешеніне 300 миллиард теңге инвестиция салады. Әрі аталған саланы заманауи технологиялар трансферттерімен қамтамасыз етуге дайын. Тиісті меморандумға Астана экономикалық форум аясында қол қойылды. Келісімнен кейін Италия, Израиль, Австралия, АқШ, Қытай, Ұлыбритания және Оңтүстік Кореядан келген инвесторлардың қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырылып, агроөнеркәсіптік кешенді дамыту сөз болды. 2025 жылға дейін Қазақстан нарығын 10 000 трактормен қамтамасыз ету туралы келісімге бүгін қол қойдық. Hyundai тракторларын құрастыратын зауыт оңтүстік Қазақстан облысынан бой көтермек. Біз ұсынатын сапалы техниканың бағасы Еуропа өнімдерінен анағұрлым арзан. Біз Алматы облысынан ет комбинатын салуды жоспарлап отырмыз. Кәсіпорынның өндірістік әлеуеті өте жоғары. Мақсатымыз жергілікті халықтан малды сатып алып, фастфуд желісі мен ресторандарды сапалы өніммен қамтамасыз ету.